Армысыздар, құрметті көрермен қауым, біз биыл Қазақтың рухани Гиппократы Абайдың 175 жылдығына байланысты Хәкімнің 45 қара сөзін талдауды негізгі мақсат қылып алған болатынбыз. Бүгінгі талданатын сөз 6-шы қара сөзі. Біз 5-ші қара сөзбен тоқтаған болатынбыз ары қарай. Жалғастырамыз деп уәде бергенімізде енді 6-шы қара сөзді талдамаққа ниет қылып отырмыз. Сонымен бүгінгі талданатын сөз 6-шы қара сөз. Дәстүр бойынша біз әуелі мәтінді оқимыз, содан ары қарай сараптама береміз. Қазақтың бір мақалы өнер алды бірлік, арыс алды тірлік дейді. Бірлік қандай елде болады? Қайсы тату болады? Білмейді. Қазақ ойлайды, бірлік ат ортақ, ас ортақ, киім ортақ, дәулет ортақ болса екен дейді. Олай болғанда байлықта не пайда, кедейлікте не залал? Ағайын құрмай, мал іздеп не керек? Жоқ, бірлік ақылға бірлік, малға бірлік емес. Малыңды беріп отырсаң атасы басқа, діні басқа, күні басқаларда жалданып бірлік қылады. Бірлік малға сатылса, антұрғандықтың басы осы. Ағайын алмай бірлік қылса керек, сонда әркім несібесін Құдайдан тілейді, әйтпесе Құдайдан тілемейді, шаруа іздемейді. Әуелі бірін-бірінен пәлі іздейді, не түсін, не ажарын, не өкпесін бұлдап, ол болмаса бір пәле салып, қорғалатып әйтеуір бірін-бірі алдаудың амалын іздейді. Мұның қай жері бірлік шықты дейді. Мұның қай жерінен бірлік шықты дейді. Енді біз бұл жерде Абайдың 5-ші қара сөзінде мақалды айтқандығын білеміз. Осы 6-шы қара сөзі соның сонары жалғасы екендігін біз аңдап отырмыз. Біз жалпы мына мақалды мақал деп қана қабылдайды екенбіз. Оның мына ішкі пайымына, мәніне онша ой жүгіріп зерделемейді екенбіз. Ал Абай бұл мақалды көңілі қош көрмей отыр. Абайдың ақылына жатық емес бұл мақал. Сондықтан осы мақалды сын тезіне хәкім алып отыр. Енді өнер алды бірлік, ырыс алды тірлік деп бір ұғымда айтылып тұрған мақалды Абай екіге бөліп алып, өнер алды бірлік дегенде жекелей талдап, ырыс алды тірлік дегенде жекелей талдап, осы 6-шы қара сөзді осы мақалдың өн бойына арнап отыр. Біз міне дәл қазіргі сәтте біздің оқығанымыз өнер алды бірлік деген жері. Енді түсіндірме берейік. Абай айтып отыр, қазақ ойлайды, бірлік ат ортақ, ас ортақ, киім ортақ, дәулет ортақ болса болды дейді, бірлік деген сол дейді. Яғни адамның дейді, қазақтың ойынша дейді, егер біздің асымыз ортақ болса, киіміміз ортақ болса, дәулетіміз ортақ болса, бірлік деген осы емес пе деп айтады дейді. Ал енді дәл осындай, осы қазақтың осы ойлап отырған ойы болды ғой тарихта. Дұрыс түсініңіздер, біз 27-28 жылғы мына коллективтендіру, ұжымдастыру саясат, тұтыру осы саясат болатын. Енді ол қазақтың білесіздер жаңағы негізгі идеясы бай мен кедейді теңестіру, бәріміз жаңағы бәріміз біріміз үшін, біріміз барлығымыз үшін деген ұранды жұмылсақ, барлығымыз біріксек алмайтын асуымыз жоқ, алмайтын қамалымыз жоқ деген секілді ұғымдарды айтып жатты. Дәл осы саясат өмірде реңгілмен эффектісі деген атпен мәлім. Сонда мына тура Абайдың осы айтып отқан дүниесі алдын ала айтылса да, дәл Абай енді осыны синтезін алып айтып отыр, дәл осыдан бірлік шықпайды дейді. Айтып айтпай-ақ біз енді бұдан керемет бірлік шыққандығын осы 28 жылы жұмдастырудан болып керемет болып кеткен көргеніміз жоқ қой. Себебі мына бұл деген адамның мына мүмкіндігін шектеу, түсінігін шектеу, ақыл ойын шектеу болады. Өйткені мысалы қазақ айтқан ғой, дәл осы 28 жылғы ахуалға байланысты айтқан, бес саусақ бірдей емес деп. Мысалы қалай адамды теңестіреді? Ақылы бар адам мен ақыл жоқ адам қалай тең болады? Қолынан іс келетін адам мен қолынан іс келмейтін адам қалай тең болады мысалы? Сонда мына Ренгельман деген адам, француздың ғалымы, мына
Sonda былай деп түсіндірген ғой жаңағы ұжымдастырудың негізгі саясатында. Егер мысал бір адам 70 килограмм затты көтеретін болса, екі адам біріккенде ол жаңағы 140 болады. Үш адам біріккенде 210 килограмм болады. Яғни біз біріксек алмайтын қамал жоқ деген секілді. Аспайтын асу жоқ деген секілді ұғымдарды айтып жатты ғой енді. Бірақ бұл шындап келгенде мына асандар Асан бар емес пе? Ыбырай Алтынсарин мысалы алып отырмыз. Асандарды толығымен жойып, үсендердің үйілімінің, яғни кедейлер мемлекетінің кедейлер түсінігін кедей ұғымда жүзеге асырған дүние болатын. Есесіне мына француздың жаңағы Ренгальман эффектісі деген осы ұғымды зерттеп, осының мәнін зерделеген адам бұл керісінше екендігін дәлелдеген. Мысалы, бір адам 100 килограмм затты көтереді деп есептейтін болсақ, мысалы жұмыстың мәнін бір адам мысалы 100% орындайды деп есептеген болғанда, ол адам екі адам қосылған кезде ол 93-ке, үш адам қосылғанда 85-ке, ал 8 адам біріккенде 49%-ға дейін төмендеп кеткен екен. Сонда мына адам көбейген сайын жұмыстың нәтижесі аз болып кетеді екен. Сонда мына Абайдың бұл неден шығады десеңіз, ол Абайдың жаңағы асқа бірлік, малға бірлік деген секілді дүние мына ортақ ұғымдарынан ешқандай жеке адамның пайым парасаты шықпайтындығын айтып отырған Абайдың осы сөзі айнымай енді келіп отыр ғой. Ғылым бойынша да ғылыми тұрғыдан да дәлелденіп отыр. Сонда мына жоқ бірлік ақылға бірлік дейді, ақылға. Осы жердегі сөз өте бір ғажап дүниені айтып отыр. Мына бірлік деген нәрсе тек адамның ақылынан ғана шығады деген. Абайдың өзінің бір үлкен пайымында бар, ақылдың жетпеген арманы емес дейді. Осы жерде біз ұзағырақ айта кетейікші. Егер адамның мына ақылдың арман деген нәрсе орындалады екен ғой. Адамның арман орындалады екен, егер оның адамның ақылы жетсе. Сонда ақыл дегеніміз не дейтін болсақ, ақыл дегеніміз арман дегеніміз эквивалент екен ғой, ақылдың эквивалент екен. Яғни біздің ақылымыз жетіп, сонда арманымыз орындалады. Ал ақылымыз жоқ болса, қиялға айналады. Көрдіңіздер ме? Сонда бірлік тек ақылдан ғана шығады дейді. Жаңа малға бірліктен шықпайды дейді. Байлыққа бірліктен шықпайды дейді. Жаңағы тек қана ақылға бірліктен шығады деп отыр. Енді дейді, малыңды беріп отырсаң, атасы басқа, діні басқа, күні басқаларда жалданып бірлік қылады дейді. Бірлік малға сатылса, антұрғандықтың басы осы дейді. Қазір біз шынымызды айтайықшы. Мына белгілі бір адамдар мен адамдар таласып жатса, дауласып жатса, осының барлығы неден болып жатқан? Басында мысалы айтайық та, қолыңда дәулетің бар кезінде, қолыңда бір ырысың бар кезінде саған дос көп. Ал сол ырысың сәл шайқалып кететін болса, әлгі адамдардың біреуі де жоқ қой. Мысалы олардың барлығы, жаңағы кеп жүрген адамдардың бәрі жаңағы қарашыпын секілді, сендегі дәулетке, сендегі байлыққа келіп жүр. Ал ол байлық пен дәулет кеткен күні қолыңнан олардың бірде біреуі қасыңа табылмайды. Сондықтан қазақтың өлеңінде бар ғой, күн үшін жүрген қулардың бірдей қалмас қасыңда деп. Сонда мына бірлік малға сатылса, антұрғандықтың басы осы дейді Абай. Яғни біздің бірлік ақылға байланған бірлік емес, парасатқа байланған бірлік емес, малға байланған бірлік екенде, сол мал бір күні адамның қолынан тайқып кеткенде ол бірліктің де чәтчелекей шығады деп айтып отыр. Сонда мына ағайын дейді, адам дейді, тек өзіне ғана сеніп өсетін болса, тек өзіне ғана өзіне сеніп өсетін болса, өз қайратына, өз ақылына, өз сабырына сүйеніп өсетін болса, сонда ғана мына шаруа іздейді дейді. Ал егер бұлай болмайды, жаңа топтанып өмір сүретін болса, кісіге сеніп өмір сүретін болса, онда бірін бірі алдаудың амалын іздейді. Ал бұл жерден бәрібір де береке шықпайды деп Абай айтып отыр. Енді екінші жалғасына керек, ырыс алды тірлік дейді. Ол қай тірлік? Ол осы жан кеудеден шықпағандық па? Жоқ, ондай тірлік итте де бар. Ондай тірлікті қымбат көріп бұлдаған адам өлімді жау көріп ақиретке дұшпан болады. Жанын қорғалатып, жаудан қашып, қорқақ атанып, еңбек қылудың
Kızmet kıludan kaşı bir yerin çeğe atanıp, ez atanıp dünyada ''Elge aytılgan ırsqa düşpan bulat.'' Ol aytkan tırlık olar emes. Ol aytkan tırlık olar emes. Kökürüğü köngülü tır bolsa son aytat. Özün tır bolsan da kökürüğün ölü bolsa akıl tabuğa söz uğalmaysın. Adal eñbekpen erinbey jürüp mal tabuğa jiger kıla almaysın. Keselde jalqau kılacak bas, əzir tamak, əzir as, sırtın pısık ışın nas, artın oylap uyalmaz. Boğulup jürümüz. Osılay boğulup jürümüz iyi koy. Süytüp jürüp tiriminde mi, onan da Allah jiberген ak buyruktu ölümden öz artık deydi. Ölümden öz artık deydi koy. Osı jerde mana ırsalda tirlik deginde tirlik ugumun jeke filosofiyalık tırgıdan toktalıp otur. Osı bizdin ömür sürüp jürgenimiz ömür mi jok alde tirlik pa degen mağınanı taldap otur. Biz bizdiki misalı jan bagu ma jok ömür sürüp ma mana filosoflardan aytadı ba biz ömür sürü üçin nan jeyimiz nemese nan jeu üçin ömür süremiz. Osı jerde nan jeu üçin ömür sürü degen osı tirliktin negizgi tabiatı soğan kelip kiretin sekilt deydi. Al ondai tirlik itte de bar emes pe dep abay surak koyadı. Al endi osındai tirlikke tüskön adam mına ahiretti umutat deydi. Endi bul jerdegi ahiretti ugumu öte sakralды ugum sondıktan abay bir ölöңünde ahiret dünyaga dos deyt, dünyaga dos ahiretke birdey bolmas. Ekeu tap birdey bolup orындык алмас. Дүниеге ынтык махшарга амалсызын иманы түгелдеуге аузын бармас дейді. Сонда Абайдың түсінігінде өлім мен өмір бір контексттегі ұғым. Егер біз өлімнің мағынасын түсінбейтін болсақ, онда өмірдің де мағынасы шықпайды дейді. Сондықтан жаңағы дүние деген біріген жақ елтіп екі басын ұстамаққа емек жолда тегістік тиянақ жоқ, құлап кетпе, тура шық көзіңе бақ дейді. Яғни дүниеде ең ақылды адам дүниенің бірлігімен, о дүниемен, бұл дүниенің тоқайластығын ұстаған адам деп Абай айтқан, алдыңғы қара сөзді деп оны біз айтып өткенбіз. Сонда мына тірлік, яғни бұл осындай тірлікке түскен адам қайуанның деңгейіне дейін кетеді дейді. Осы жерде Камюдің бір сөзі есіңе оралады. Камю айтады: көбінде мен адамдар 70-80 жасында жерленіп жатыр ғой дейді. Ал негізінде жерленіп жатқаны болмаса, олар 25 жасында өліп қалған адамдар дейді. Негізінде ол 25 жасында өлген, бірақ ол 70-80 жасында жерленіп жатқаны болмаса дейді. Бұл нені айтып отыр? Яғни адам рух өлгеннен кейін, қазақта бір сөз бар, тірі өлік деген. Я сен өліксің, бірақ тірісің. Тірі дейін десең, сенің рухың жоқ. Сондықтан мына біз көбінде шынын айтуымыз керек. Мына рухпен емес, біз инстинктпен ғана өмір сүріп жатырмыз қазіргі сәтте. Абайдың да айтып отқаны сол, егер мына адам өзінің өмірлік мәнін танымаса, көкірегі жаңағы бұл мәнін танымаса, өмірдің жалпы миссиясын танымаса, онда ешқандай пайым парасаты өмірден шықпайды дейді. Ол көңілі, көкірегі көңілі тірі болса да, жаңа өлген адам секілді. Ол өзің тірі болса да, көкірегің өлі болса, ақыл табуға сөз ұға алмайсың деп Абайдың айтып отырғаны осы. Сондықтан мына алтыншы қара сөзде біз жаңағы бір мақалдың мәнін талдап отырмыз. Сонда өнер алды бірлік, яғни мына бірлік дегеніміз адамның тек өзіне сенуі, өз ақылына сенуі, топталып өмір сүрудің ешқандай опа бермейтігін айтып отыр. Осы алтыншы қара сөзімізді бір данышпаның мына сөзімен аяқтағымыз келеді. Қазақтың бір мақалы бар: ер бір өледі, ез мың өледі дейді. Яғни бұл жерде кедейлік дейді, жаңағы данышпан айтады. Кедейлік дегеніміз ол ақшаның жоқтығынан емес дейді, ол мақсаттың жоқтығынан дейді. Яғни осы мақсатсыздық, өмірдегі парықсыздықтың барлығы өз өзіне адамның сенбеуінен, өз өзін танымауынан, миссиясын танымаудан болатын жағдаяттар екен. Осымен алтыншы қара сөз тәмәм. Құрметті қауым, келесі кездескенше есен сау болыңыздар.